Жалғастырамыз. Әр әйел жалғызым Алматыда дәл 8-ші Наурыз мерекесі күні әйелдер қауымы осылай деп ұрандатты. Маршқа қатысушылар өз құқықтарының қорғалуын талап етті. Алматы әкімдігі рұқсат берген акцияға 500-ден аса қала тұрғыны қатысты. Олардың арасында жастардың қарасы көп. Бірен-саран егде жастағы аналарда Алматы көшелерінде нәзік жандылардың кеңдігін сұрады. Қазақтың қыздары, соғыста да қазақтың қыздары, қазір да аштықта да қазақтың қыздары алып шыққан. Солардың құқығы Қазақстанда қазақтың правасы бірінші қаралу керек. Дәл осындай акция Алматыда былтырда өткен. Биылғы шеруде арулар 5 шақырым жерді, яғни Шевченко көшесінің бойындағы Ганди ескерткішінен Шоқан Уәлиханов ескерткішіне дейін жүріп өтті. Негізгі ұрандары: әр әйел маңызды, бәріміз бір отбасымыз, ешкімге ештеңе міндетті емеспін. Осылайша алматылықтар соңғы уақытта көбейіп бара жатқан тұрмыстық зорлық зомбылықты заңмен тыюды жоғарға жеткізбек болды. Біз айтып тұрған жоқ, что ер адамдар бізден төмен болу керек. Біз айтып жатамыз, что бәріміз де адамбыз, бәріміз бірдейміз. Сол үшін мен бүгін шықтым. Өйткені өз құқымды қорғау үшін, және басқа да елдердің құқығын қорғау үшін шықтым.